Сенат төрағасы Дариға Назарбаева Санкт-Петербордағы Таврия сарайында бірқатар екіжақты кездесулер өткізді. Ресей Федерация кеңесінің төрағасы Валентина Матвиенко мен жүздесуінде Сенат басшысы Қазақстан мен Ресей әріптестігінің стратегиялық сипаты және Еуразиялық кеңістіктегі экономикалық интеграцияны дамытудағы қос елдің маңызды орнына тоқталды. Валентина Матвиенко Қазақстанда өтетін кезектен тыс сайлауға байқаушыларды жіберуге дайындығын білдірді. Бұдан кейін Дариға Назарбаева Әзербайжан, Қырғызстан және Арменияның парламенттік делегацияларын жетекшілермен кездесіп, әріптестеріне Қазақстанда болып жатқан маңызды саяси оқиғалар туралы айтып берді. Түрк тілдес елдері парламенттік ассамблеясының бас хатшысы Алтынбек Мамайусуповпен кездесуде осы ұйымның жұмысы және ассамблеяның кезекті пленарлық мәжілісіне дайындық шаралары талқыланды. Сонымен қатар Сенат төрағасы ТМД парламентаралық ассамблеясының пленарлық мәжілісіне қатысты. Онда қорғаныс пен қауіпсіздікке қатысты, экономика мен қаржы және білім мен ағарту салалары бойынша жиын саны 11 заң жобасы қаралды. Выборы – это очень важное внутриполитическое событие любой страны. Сайлау кез келген елдің ішкі саясатындағы маңызды оқиға. Әсіресе билікті бейбіт түрде жаңартып жатқан Қазақстан үшін халықтың сеніміне ие болудың маңызы зор. Бұл елдің болашағы мен одан әрі өркендеуі үшін қажет. Доверие народа, то есть...